Қайырлы күн, қадірменді білім ізденушілер, қалдарыңыз қалай жақсы ма? Бүгін Аллаға сіздермен бірге, тағы да Баймұрат ағай, сіздермен бірге бүгін Құдай қаласа жаңадан сабақты бастаймыз. Сабақты бастамай тұрып, әдеттегідей білімге деген ықыласыңызды, білімге деген бір зейініңізді, білімге деген фокусыңызды бір жерге қойып алсаңыз, нұр үстіне нұр. Және білім алып отқан біліміңізді үйренемін және оны өмірде қолданамын, яғни басқаларға үйретемін деген ниетпен үйренсеңіз, нұр үстіне нұр болады. Біз алдыңғы сабақтарда қарастырған болатынбыз бейорганикалық заттардың генетикалық қатары, соның ішінде оксидтер, оксидтердің химиялық қасиеттері, оксидтердің алынуы, оксидтердің қолданылуы, оксидтердің жіктелуі. Бүгін енді сіздермен бірге қышқылдар деген тақырыпты қарастырамыз. Қышқылдарды біз жалпы өмірде қайда қолданып жүрік? Білесіздер, сіздер шашылық жеген шығарсыздар, бәлкім жемеген шығарсыздар. Егер жеген болсаңыздар, шашылық жедік деп комментарияға жазып қойсаңыздар керемет. Шашылықты көп адам енді бір су сияқты бір нәрсені құяды ғой, сол аты не еді соның? Оны білесіз, яғни уксус қышқыл дейді қазақшасы, орысшасы сірке қышқылы. Дұрыс па? Дұрыс болса жаңағы комментарияға жазып кетіңіз, яғни сірке қышқылы. Яғни уксусты біз неге шашылыққа құйып жейміз, сол бізде не қышқыл. Өмірде қолдан көріп жүрген нәрсеміз. Немесе мысалы қышқыл не бар? Сүт қышқылы. Сүтіңіз ашып кететін болса қышқыл болып кетеді. Одан кейін не бар бізде? Лимон қышқылы. Лимонды жеген кезде аузыңызда сөл бөлінеді шығар, немесе біреу жеп жатқанын қарасаңыз, яғни қышқыл. Қышқыл деген де сондай нәрсе. Енді жалпы ережесі қышқылдың химияда қалай айтамыз? Міндетті түрде қышқылдың құрамында не болу керек бізде? Міндетті түрде сутек атомы және қышқыл қалдығы болу керек. Мысал алатын болсақ, бізге бәрімізге белгілі аш хлор деген қышқыл. Аш хлор, яғни тұз қышқылы. Аш хлор деген тұз, яғни мына жерде қарасаңыздар, мына сутек деген сутек, яғни қышқыл деп құрамында сутек атомы, яғни сутек атомы тұр және қышқыл қалдығы. Мына қышқыл қалдығын хлорид деп атайды. Яғни аш хлор, тұз қышқылының қалдығы хлорид ионы болып табылады. Немесе мысалы аш фтор десеңіздер, мына сутек құрамында мына фтор бізде фторид, яғни қышқыл қалдығы, фтор минус деп жүреді. Кітаптың соңғы бетін қарасаңыз, соңғы бетінде барлық нәрсе тұр. Немесе мысалы аш фтор, аш фтор, аш йод, аш йод, ядид, йод минус деп тұрады. Немесе кітаптың ең соңғы бетін қарасаңыздар, мына кітаптың соңғы бетінде мына жақта қышқыл қалдықтар тұр. Осы қышқыл қалдықтар бізде не? Яғни сутек атомынан және қышқыл қалдығынан тұратын күрделі заттарды бір қышқылдар деп атайды дейміз. Ең қышқылдарды мысалы бірінші тұз қышқылы тұр, аш фтор, яғни фтор сутек қышқылы, йод сутек, азотты қышқылы, азот қышқылы, H2O4, күкірт қышқылы жаттап алыңыздар бұның бәрін, жарай ма? Яғни бәрінде қышқыл және жанында қышқыл қалдығы тұр. Яғни қышқыл қалдықтары мына жерде тұздардың атауы. Хлоридтер қышқыл қалдықтары мына жерде фосфат, сульфид, силикат, карбонат, сульфат, азот, нитрат, мына біз NO2 нитрит, йод, ядид, фторид, хлорид. Яғни олардың тұздары хлоридтер, яғни натрий хлориді, калий хлориді, барий хлориді деген сияқты біз атауымызға болады екен. Яғни қышқыл деген сонда міндетті түрде қараңыздар, барлық қышқылдарды қарасаңыздар, міндетті түрде құрамында не бар? Сутек атомы бар және жанында қышқыл қалдығы тұратын, қышқыл қалдығымен болатын болса, оны біз не дегенбіз? Яғни оны айтады екенбіз, біз қышқылдар деп атайды екенбіз. Немесе біз сутек деген тақырыпта қарастырған болатынбыз, мысалы сутек алуда қарастырған болатынбыз. Мысалы мырыш қосылған аш хлор тұз қышқылын қосқан кезде мырыш хлор 2 плюс H2. Немесе мырыш қосамыз H2SO4, нәтижесінде мырыш SO4 плюс H2. Мына жерге екі қоямыз. Яғни қараңыздар, мына жерде бізде қышқыл қалдықтары не істеп жатыр? Қышқыл қалдықтары түгел, ешқандай нәрсе ажыраусыз дәл сол күйі тұздың құрамында не барып жатыр. Яғни қышқыл қалдығы ол әрқашан бірге жүреді екен. Енді бұлардың валенттіліктері бар. Валенттіліктерін білу үшін не істеуіміз керек? Мына жерде енді ол жазып алған шығарсыздар сіздер. Мына жерде егер сутек саны қанша болса, қышқыл қалдығының валенттілігі дәл соншаға тең болады. Осы нәрсені ескеріңіздер. Қышқылдың құрамындағы сутек атомы саны қанша болса, қышқыл қалдығының валенттілігі соған тең. Мысалы, H хлор сутек саны біреу, хлордың ионының валенттілігі бірге тең. H фторда F
фторид яны фтордук бирге тең, йодтук бирге тең, азотту кышкылда бирге тең валенттилиги, NO3тун валенттилиги бирге тең. Эми SO4 бизде сутек саны 2, сонда валенттилиги 2ге тең болот. H2SO4, яны көмүр кышкылында 2ге тең сутек саны 2, силикатта 2, күкүрт сутекте 2 валентти. H3PO4, яны фосфор кышкылы, эмес орто фосфор кышкылы сутек саны 3, кышкыл калдыгынын валенттилиги 3ге тең экен. Яғни бұл маңызды, бұл маңызды нәрсені өте қатты мән беріп дұрыста оқу алсаңыздар, нұр үстіне нұр болады. Қадірменді білім іздеушілер. Енді қышқылдар жалпы қалай жіктеледі? Қышқылдар жалпы сутек атомдарының санына қарай бөлінеді. Бір негізді сутек атом санына қарай бөлінеді деген. Бір негізді, екі негізді, үш негізді. Бір негізді, екі негізді және үш негізді. Құрамына қарай, яғни құрамында оттек санына, құрамына қарай оттекті және оттекті болып, оттекті және оттексіз болып бөлінеді, оттексіз болып екіге бөлінеді деген. Бір негізді, яғни сутек саны біреу ақ болса, мысалы H хлор, H фтор, H бром, H йод, H NO3, H NO2, H хлор O3 деген қышқылдар, H хлор O4, H хлор O2, H хлор O дегенде, яғни сутек саны біреу болып қалса, ол бір негізді екен. Екі негізді, мысалы бізде ең көп қолданатын H2SO4, бізде бұл өндірісінің де күкірт қышқылы. H2SO3 көмір қышқылы. H2 кремний O3, яғни сутек саны екі болса, ол бізде екі негізді болып табылады екен. Үш негізді, мысалы H3PO4 фосфор қышқылы. Немесе H3BOR O3, яғни сутек саны неше болса, сол сонша негізді деп қарастырады екенбіз. Енді мына жерде құрамына қарай оттекті және оттексіз дегеніміз, оны не істейміз? Яғни құрамында оттегі болса, ол оттекті, оттегі жоқ болса, оттексіз болады. Оттегі болса, мысалы H3PO4 оттекті, яғни қышқыл. H2SO3 оттекті, HNO3 оттек. Яғни ол сутек санына қарамайды, құрамында сутекті, оттектің барына, яғни оттекті немесе оттексіз. Оттексіз қышқылдар мысалы H хлор, H бром, H йод деген сияқты. Яғни құрамында оттек болмауы немесе H2S, екі негізді болса да, құрамында оттек жоқ болса, біз оны не дейді екенбіз? Әрине оттексіз қышқыл деп атайды екенбіз, қадірменді біліміз. Яғни қышқылдардың жіктелуі осылай болады. Енді қышқылдардың құрылымдық формуласы. Егер сутек саны біреу болатын болса, сутекке байланысты мысалы H хлор, бұның құрылымдық формуласы қалай дейді? H арасында бір байланыс жаза салсар болды. H бром болса, H бром. H 2 S болса, қараңыздар. S бізде 2 валентті болды, сондықтан екі жағына сутек келеді. Яғни құрылымдық формуласы біз осылай жетеді. Немесе мысалы H3PO4-ті қалай жазамыз дейтін болсаңыздар, мына біз ортасындағы негізгі атом мына бізде фосфор, фосфорды бірінші жазамыз. Ал сутек, сутек сол фосфорға келетін жерде тұрады екен бізде. Жақсы ма? Мына фосфорымыз бізде эквивалентті. Енді 3 оттек бар. Әр байланыс оның валенттіліктерін көрсетеді. Енді сутек саны 3, бұл оттектің жанында сутек саны әрқашан сутек саны бірге жүреді екен. Енді қараңыздар. Мына жерде оттек эквивалентті. Ол оттек эквивалентті. Мына жерде 1 2 3, мына жерде 2 байланыс фосфор 5 валенттілігін екен көрсетеді. Оттек эквивалентті негізінен 1 2 сутек 1 валентті, яғни бәрі валенттіліктерін сақтап тұру керек. Енді сізге тапсырма H2SO4-тің құрылымдық формуласын жазыңыз, H2SO3-тің құрылымдық формуласын жазыңыз. Немесе H3BOR-O3-тің құрылымдық формуласын жазып көрсеңіз, нұр үстіне нұр болар еді. Енді қышқылдардың жалпы алу әдістері. Енді білеміз біз оттексіз қышқылдарды қалай аламыз. Яғни оттексіз қышқылдарды алу үшін сутекті сәйкес қышқылдың қандай қышқыл алайын деп жатырсақ, соның бейметалдарымен әрекеттестіруіміз керек. Мысалы, H хлорды алатын болсақ, сутекке қосамыз хлор 2-ні. Нәтижесінде H хлор аламыз. H2 қосамыз S-ті, нәтижесінде H2S аламыз. Немесе H2 қосамыз бром 2, нәтижесінде H бром аламыз. H2 қосылған фтор 2, нәтижесінде H фтор. Яғни қандай қышқыл алатын болса, оттексіз қышқыл алатын болса, соның сутекке міндетті түрде сол қышқылдың ішіндегі қышқыл қалдығын бір бейметал бар ғой, соны қосатын болсақ, нәтижесінде біз
kışkıl alada ekenbiz. Endi оттекті кышкылдарда олардын сәйкес оксидтерин суу менен аракеттеш, ягъни оксидтерди биз карастырган болотунбуз, кышкылдык оксидтерди суу менен аракеттештиретин болсок, кышкыл алабыз. Мисалы алатын болсок, SO3 кошсоңуз H2O нәтижесинде H2SO4. Немесе P2O5 кошсоңуз H2O нәтижесинде H3PO4. Мынаган 2, мынаган 3 коябыз, кадырлесибиз. Немесе H2O қосамыз SO2 нәтижесінде H2SO3. Немесе не қай қышқыл алсақ екен? P2O5-ді алдық. N2O5 қосамыз H2O нәтижесінде HNO3. Оған 2 қоямыз. 5 азотта 5-ші. Мына енді под вопрос, мына сіздерге қатты бермей қойын, бұл реакциясын, мен осы реакциясын бермей қойын. Бұған тағы да бір ерекшелігі бар. Оны реакцияны жазбай қойсаңыздар болады. Жазсаңыз да проблема жоқ, жазбасаңыздар оған да проблема жоқ. Жақсы ма? Яғни оттексіз қышқылдарды, оттекті қышқылдардың жалпы қышқылдарды олардың сәйкес оксидтерін сумен әрекеттестіру арқылы аламыз. Бұл біз оксидтер деген тақырыпта да сіздермен бірге қарастырған болатынбыз. Енді үшінші алуда тәсіл жалпы ұшқыш қышқылдарды немесе суда ерімейтін қышқылдарды олардың тұздарының күшті қышқылдарымен әрекеттестіру арқылы аламыз. Мысалы алатын болсақ, натрий хлориді мына қатты болатын болса, оған қосамыз H2SO4. Нәтижесінде натрий 2SO4 плюс H хлор аламыз. Немесе бізде қараңыздар, бізде натрий силикатын алған кезде қараңыз, ұшқыш немесе суда ерімейтін қышқылдарды қалай аламыз дейтін болсаңыздар, мысалы натрий 2S кремний O3-ке қосамыз H хлор, яғни күшті қышқыл, нәтижесінде натрий хлор плюс H2 кремний O3 алады екенбіз. Мынаған 2 қоямыз, мынаған 2 қоямыз. Жалпы осылай, яғни бұл мына H2 кремний O3, бұл суда ерімейтін бір қышқыл бар, сол қышқыл бізде кремний қышқыл деп аталады. Яғни сонда қышқылдар алу тәсілін біз мектепте қарастырады екен, үш тәсілден қарастырады. Бірінші оттексіз қышқылдарды сутекпен сол алайын деп жатқан қышқылымыздың биметалын әрекеті тікелей әрекеттестер арқылы, екінші жағдай оттекті қышқылдардың сәйкес оксидтеріне су қосу арқылы деген, үшінші ұшқыш қышқылдарды, мына ұшқыш қышқылдарымыз, мына H хлорымыз бізде ұшқыш қышқыл, жақсы ма, соны ескереміз. Сол қышқылдар немесе суда ерімейтін қышқылдарды алу үшін олардың тұздарына күшті қышқылдармен әрекеттестіру арқылы біз жаңадан қышқыл алуымызға болады екен. Яғни H хлор қышқыл бізде, H2 кремний O3 бізде ол қышқыл болып табылады. Жалпы алу тәсілдері осылай екен. Қадірменді біліміздер. Сонда бізге бүгін білген нәрсеміз, жалпы қышқылдардың жіктеді, қышқыл қалдықтарын білдік, қышқыл қалдықтардың валенттіліктерін білдік, қышқылдарды алуды білдік, қышқылдар деген не екенін білдік, оны жіктедік, оның жалпы құрылымдық формуларын жаздық. Осының бәрін істедік. Енді бізде жалпы сабақтың теориясын біттік, қадірменді білімсіз, енді бізде сұрақ жауапқа келсек. Жалпы мына қараңыздар, бұл кітаптың артындағы 8-ші сынып бар. Сол 8-ші сыныптың артында өздері әрбір тақырыптан кейін не есептер береді және сұрақтар береді. Сол сұрақтарға біз жауап беруіміз керек. Қараңыздар, бірінші берілген қосылыстардың қышқылдарды тауып, оларды оттекті, оттексіз деп жіктеңдер. Қышқыл қалдығының астын сызып, үстіне валенттілігін көрсетіңіздер дейді. Енді қараңыздар, бірінші H хлор, мына жерге жазып қойсақ, бірінші оттекті және оттексіз, оттексіз деп жазып қоясыздар. Сонда біз H хлор бізде оттексіз, H2S оттексіз, натрий нитраты қышқыл ма? Қышқыл қалдығын, қышқылдарды тауып, натрий хлорид, натрий нитраты бізде қышқыл емес, оны алып тастаймыз. Одан кейін қазір HNO3 бізде оттекті қышқыл, NO3, H3PO4, мына натрий гидроксиді ол негіз, H3PO4, H4 бізде оттексіз қышқыл, H2SO3. Яғни бұлардың валенттіліктерін жазуымыз керек. Қышқылдың, H хлордың мына қышқыл қалдығы бір валентті, NO3-ті мына бізде бір валентті, H3PO4-ті үш валентті, неге сутексаны үшеу болғандықтан. Мына бізде қышқыл қалдығы, бұл бізде сульфид екі валентті, мына бізде қышқыл қалдығы бір валентті, мына бізде карбонат, бұл да бізде екі валентті, неге сутексаны екеу болғандықтан. Жалпы осылай бөліп не үй жұмысын орындай саласыздар. Берілген қышқылдардың сәйкес келетін оксидтердің формуланы жазыңдар дейді. H2 мына біріншісінде H2SO3, бұның SO4
Bunun oksidi SO3. H2SO3 дейді. H2SO3. Bunun oksidi SO2. Жаттап алыңыз, жарай ма? HNO3 бұл бізде N2O5 қышқылдығы. Сәйкес оксид. NO2 бұл бізде N2O3. H3PO4, H3PO4 бұл бізде P2O5 оксиді. H2SO3 бұныңқы біз SO2. Сосын H2KREMNIO3 бұл KREMNIO2 деген қышқылдық оксидтер. Яғни осы қышқылдардың оксидтері мына түрде болады деген. Оны сіздерде жазып жаттап алсаңыздар, бұл бізде екінші тапсырма болады. Енді бұны өшіре салайық, бізге уже керек емес. Келесі. Үшінші тапсырма. Күкірт, көмір күкірт және күкіртті қышқылдардың құрамында формуланы жазыңдар дейді. Үштің біріншісі көмір қышқылы десе H2SO3. Екіншісі күкірт және күкірт қышқылы H2SO4. Күкіртті қышқыл H2SO3. Оны жаттап алсаңыздар болады. Төртінші. Сәйкес оксидтерді сумен әрекеттестіріп, қышқылдарын алу химиялық реакция теңдеулерін жазыңыздар. Бірінші H2SO4-ті алу үшін бізге төртінші де, оған біз H2O-ға қосамыз SO3-ті. Нәтижесінде H2SO4 аламыз. H2SO3-ті алу үшін бізге SO2-ге қосамыз H2O-ны. Нәтижесінде H2SO3 аламыз. H3PO4-ке P2O5-ке қосамыз H2O-ны, нәтижесінде H3PO4 аламыз. H2KREMNIO3, H2SO3-ті алу үшін, бұл қышқылды алу үшін не істейміз десеңіздер, SO2-ке қосамыз H2O-ны, нәтижесінде H2SO3, яғни күкіртті қышқыл алады екеміз. Бұл бізде төртінші сұрақ. Енді бесінші сұрақ. Сутексіге сәйкес бейметалдар әрекеттестіріп, енді бесіншіні өздеріңіз жасаңыздар. Алтыншы, үш зат азот диоксиді, оттек және су әрекеттескенде бір зат азот қышқыл түзіледі. Осы реакция теңдеуін жазыңыздар дейді. Енді алтыншыда жаңа айтқан ерекше жағдай дегеніміз осы. NO2 қосамыз, O2 қосамыз, H2O, нәтижесінде азот қышқыл аламыз. HNO3. Мынаған 4 қоямыз, мынаған 4 қоямыз. Судың алдына 2 қоямыз. Болды. Алтыншы дәл осылай. Бесте өздеріңіз шығарыңыздар. Жетінде өздеріңіз енді сәйкестендіріңіздер. Қышқылдар қайсысы қайсысы екен. Жарай ма? Мына кітапта сызып қойған екен, ренжімейсіздер. Енді есептер шығарамыз. Екі есеп берген екен. Бірінші не дейді? Бірінші бізде массасы 48 грамм магний күкірт қышқылымен әрекеттескен түзілген сутектің көлемі дейді. Бірінші не істейміз? Магнийдің зат мөлшерін табу керек. Зат мөлшері магнийдің табу үшін масса магнийді бөлеміз малярлық масса магнийге. Массамыз 48 грамм, малярлық масса 24 грамм моль, яғни химиялық элементтердің перешесі қарасаңыз 2 моль шығады екен. Енді осы магний күкірт қышқылымен екінші реакция, бірінші амал, реакция теңдеуін жазамыз. Екінші, магнийге қосамыз H2SO4, нәтижесінде магний SO4 плюс H2 шығады. Енді қараңыз, магнийдің зат мөлшері 2 моль екен. Бір алдында коэффициент, мынаның алдында коэффициент 1, 1, 1. Бәрінің зат мөлшері 2 моль болу керек екен. Яғни зат мөлшерлерінің қатынастарына байланысты. Нарығында 2 моль болды. Енді сутектің көлемін тап дейді. Үшінші амал, көлем табу үшін зат мөлшерін көбейтеміз малярлық көлемге. Зат мөлшері бізде 2 моль, көбейтеміз малярлық 22.4, нәтижесінде 44.8 литр шығады. Енді екінші есепті өзіміз шығара салайық. Екінші есеп. Натрий гидроксидінің ерітіндісінің көлемі 44.8 литр қалыпты көмір қышқыл газы сіңірілді дейді. Түзілген натрий карбонатының массасын есептеңдер. Бірінші амал. Бір көмір қышқыл газының зат мөлшерін табамыз. Масса SO2-ін табамыз. Оны табу үшін зат мөлшері V бөлінген VM. Көлемі бар екен 44.8 екен литр. Қалыпты жағдайда көлемі 22.4 литр бөлінген моль. Сонда біз 2 моль шығады. Енді екінші амал, енді екінші амал, реакция теңдеуін жазамыз. Натрий гидроксидіне қосамыз SO2-ні, нәтижесінде натрий2SO3 плюс H2O шығады. Натрий гидроксидінің алдына 2 қоямыз. Енді көмір қышқыл газының зат мөлшері белгілі, бізде 2 моль, шекесінде 2 моль деп жазамыз.
Мынан алдында бир коэффициент, мынан алдында бир коэффициент, сондуктан бунун да зат мөлчөрү карма туздун, мына натрий карбонаты тузул. Тузулдун зат мөлчөрү 2 мольго тең. Эми натрий гидроксидин зат мөлчөрү 4 мольго тең болот. Одан 2 эсе көп деген сөз. Суудун зат мөлчөрү бунукунда 2 моль деп айтабыз. 2 моль. Бизден сурап тур, түзүлгөн натрий карбонатынын зат мөлчөрү массасы дейт. Бул массасын табуу үчүн натрий карбонатын ол үшін зат мөлшерін көбейтеміз малярлық массаға, яғни натрий 2 СО3 эмеріне. 2-ні көбейтеміз 46, 60, 106, нәтижесінде 212 грамм шығады. Яғни массасы осылай деген. Яғни есептері шығару жолы осы. Қадірменді бөлім ізденушілер, жалпы сіздерге берілетін тапсырма енді 7 мен 4, 7 мен 5, осы тапсырмаларды орындауымыз қажет болады. Қалған бәрін сіздер үшін шығарып қой. Бірақ түсініңіздер, жақсы ма? Түсініп шығарсаңыздар, ол нұр үстіне нұр болады. Енді әлемді өзгерту үшін өзіңнен баста дейді. Сондықтан қазірден бастап өздеріңіз өзгертіңіз. Егер сабақ ұнаған болса, комментарийге жазып, ағай сабақ ұнады, түсінікті болды, достарыңызға таратыңыз, басқалар үйренсін, чтобы бұл тақырып сіздерге толыққанды түсінікті болу керек. Сол мақсатпен бұл есептен істедік. Бұл тақырыпты сіздермен бірге қарастырдық, қадірменді бөлім ізденушілер. Егер біздің жаңағы онлайн курстарымызға қатысам десеңіздер, онда номерлеріңізді қалдырыңыздар, кітаптарым алам десеңіздер, әрқашан біз сіздерге кітаптарды Қазақстанның бүкіл аймақтарына жеткізуге дайынбыз. Яғни менің 1001 есеп деген кітабым бар, және тақырыптық дәрістер жинағы деген кітап бар, оңай химия деген кітап бар. Сол кітаптардың бәрін сіздер бүкіл Қазақстаннан алып оқуға мүмкіндіктеріңіз бар әрине. Ал онда осымен бүгін сабақты аяқтайық, қадірменді білімдер үшін. Егер пайдалы болған болса, комментарийға ағай пайдалы болдыңыз, түсінікті болды деп жазып кетсеңіздер, біз сіздер шабыттанып, ары қарай тағы да көбірек жұмыс істейтін боламыз. Сіздер үшін және қоғамды кішкентай өзгерту үшін. Яғни өзім өзгеру арқылы қоғамды өзгертуге мен тырысып жүрген адаммын. Сіз де солай болсаңыз, мен сіз үшін өте қуанышты болар едім. Ал онда келесі сабақта кездескенше аман сау болыңыздар.